Петропавлда волейболдан жоғарғы лиганың А-тобындағы ерлер командалар арасында ел чемпионатының екінші туры өтуде. Сайысқа қатысушы 8 құрама желтоқсанның 28-сіне дейін өзара күш сынасады. Жарыстың алғашқы кездесуі жергілікті Динамо Есіл СК мен Оралдық Жайық арасында өтті. Толығырақ тілші бейнематериалында. Жарыстың алғашқы кездесуі турнирлік кестеде 4-ші және 5-ші орындарды бөлісіп тұрған командалар арасында өтті. Онда күш сынасқан теріскелік Динамо Есіл СК мен Оралдық Жайық арасындағы бәсеке тартысты басталды. Ойынның алғашқы кезеңінде жерлестеріміз қарсыласқа қарағанда жақсы өнер көрсетті. Тіпті қара жейдедегі спортшылардың басымдығы 10 ұпайға дейін жеткен. Алайда қорғанысқа қырағылық шабуылға қарқын қосқан қонақтар 1-ші ойын бөлігінің соңында еш жиып, солтүстік қазақстандық құраманың осынан жеңісті жұлып алды. Ничего не решено в этом чемпионате. Қазір нағыз чемпионаттың қызған шағы. Барлық құрамалардың жүлдеден дәмесі бар. Турнирдағы бір команданы осал деп айтуға болмайды. Сондықтан біз бүгінгі кездесуге өте тыңғылықты дайындалдық. Жеңіске жетеміз деп ойлаймын. Екінші партияда теріскелік ұжым намысқа тырысып оралдықтарды 25-18 есебімен ұтты. Ал үшінші кезең қонақтардың пайдасында қалды. 4-ші ойын бөлігінде қызыл түсті командаға есе жіберуге болмайтындығын жақсы ұғынған біздің жігіттер 25-16 есебімен қарсыласты тізе бүктірді. 5-ші партияда да солтүстік қазақстандықтардың мысы жайықтық ойыншылардан басым болып, турнирдегі алғашқы жеңіске қол жеткізді. 1-ші турдан кейін Атырау командасы алда. Менің ойымша Есіл командасы 5-ші орында. Менің ойымша бұйырды жақсы ойынды, жақсы ойынды көрсетіп, олар жақсы нәтижелерге жетеді деп ойлаймын. Петропавлда жоғарғы лиганың А-тобындағы ерлер командалары арасында ел чемпионатының екінші туры желтоқсанның 28-сіне дейін жалғасады. Байболат Құлданов, Тимур Рахматуллин, муниципалдық телеарна.